Үдеудің теңдеуін анықтаңыз. Үдеудің теңдеуі, балдар, бұл жерде А, С, Д қате, тек қана басы ғана дұрыс болып тұр. Басы ғана дұрыс болып тұр. Екіншісі, бұрыштық жылдамдық пен сызықтық жылдамдық арасында байланыс теңдеуін анықтаңыз. Бұрыштық жылдамдық дегеніміз омега, сызықтық жылдамдық дегеніміз V, екеуінің арасындағы байланыс теңдеуін анықтаңыз. Жауап С варианты дұрыс болады. Үшіншісі, планетаның радиус векторы бірдей уақыт аралығында шамалары бірдей аудандар сызып шығады. Бұл Кеплердің нешінші заңы екенін анықтаңыз. Бұл Кеплердің екінші заңы. Қай жұлдызының биіктігі өлшеу арқылы географиялық ендіктің жуық мәнін есептеуге болады? Темір қазық. Келесіге өтеміз. Бесіншісі. Төменде жылдамдықтың уақытқа және жүргізілген жолдың уақытқа қатысты тәуелді графигі бейнеленген. Жоғарыда көрсетілген графиктің қозғалыс түрін ажыратыңыз. Бірінші, графиктің қозғалыс түрлерін ажыратыңыз. Мына біріншісіміз, бұл мына жерде бірінші бір деп қоямыз. А-сына жауап береміз. А-сы біріншісі бұл балдар үдемелі қозғалыс. Үдемелі қозғалыс деп жазамыз. Үдемелі қозғалыс. Үдемелі қозғалыс. Толық жазған жоқпын. Екіншісі бұл бір қалыпты қозғалыс. Бір қалыпты қозғалыс. Бір қалыпты қозғалыс. Сіздер енді әдемілеп жазасыздар. Дәптерлеріңізге қозғалыс деген сөзді жазбаймын мен. Сіздер жазып қоюларыңыз керек. Басын бастап қояйын, өйткені кейбір оқушыларымыз жылдам-жылдам шығарып кеткісі келеді. А-сына жауап бердік. Біріншісі үдемелі қозғалыс, екіншісі бір қалыпты қозғалыс болып есептелер екен. Екіншісінде бізде бірінші және екінші график теңдеулерін жазыңыз. Біріншісінің теңдеуін жазатын болсақ, V-дің теңдеуін жазатын болсақ, V тең 1,5 T. 1,5 T. Екіншісінің жылдамдығының формуласы V тең 1-ге тең балдар. 1-ге тең жылдамдығы 1 метр секундқа тең. Енді екіншісінің қозғалыс теңдеуін жазатын болсақ, X біріншісінікін. Ол 0,75 t квадрат. Екіншісінікі X тең 4 қосу t болады. Өйткені координата басы 4-тен басталған. Жерде координата басы 0-ден басталған, бірақ үдемелі қозғалыс сондықтан бастапқы жылдамдығы 0-ге тең, 0,75 t квадрат болады. Ары қарай кеттік, балдар.
Дененің қозғалыс теңдеуі берілген, бастапқы координатасын анықтаңыз. Бастапқы координатасы x0-ымыз бастапқы координат болып есептеледі. Ол 20-ға тең. Бастапқы координатасы. V t-ге қатысты теңдеуін жазыңыз. V t-ге қатысты теңдеуін жазатын болсақ, 5 қосу 12 t. 5 қосу 12 t. Дененің қозғалыс үдеуін анықтаңыз. Үдеуі A. 12-ге тең. 12 метр секунд квадрат. Секунд квадрат. 2 секунд өткеннен кейін орын ауыстыруды анықтаңыз. 2 секунд өткен соң орын ауыстыруды табу үшін бастапқы жылдамдықтан бастапқы орнынан азайтсақ, ол кезде біз іздеген жәнелдегі V0 T қосу AT квадрат бөлу 2 болып есептелетінеді. Міне, осы формаға салып жіберсек, бізде S-іміз тең болады. 5 T қосу 6 T квадрат тең. 20-ні теңдіктің мына шетіне өткізіп жібергенде бәрібір сол орын ауыстыруға тең болады. Енді T-ның орнына 2 секундты қойып есептейтін болсақ, 10 қосу 20 4 34 метр болады, балдар. Жетінші. Вертикал өске қатысты горизонтал бағытында айналатын тегістеу дөңгелегінің диаметрі 4/12 метр. Дөңгелектің шет жағында P нүктесі берілген. А. Дөңгелек минутына 1200 айналым жасайды. Анықтаңыз. Бұрыштық жылдамдықты P нүктесінің үдеуін анықтау керек екен, балдар. Бірінші бізге керек болатын нәрсе, А дөңгелектің минутына 1200 айналым жасайтын болса, онда біз әзірге 1 минутта ол қанша айналым жасайды, соны тауып алуымыз керек. 1 минуттасын табу үшін, 1 минутта неше айналым жасайтынын табу үшін 1 секундта 1200-ді 1200 айналымды бөлеміз 60-қа. Сонда шығады 20 айналым жасайды екен. Секундына 20 айналым жасайды. 20 айналым жасайды. Бұрыштық жылдамдығын тап дейді. Бұрыштық жылдамдығын табу үшін формула омега тең 2 пи көбейту f. Бұдан шығады 2 көбейту 3/14 көбейту 20 айналым секунд. Жиілігі 20 айналым секунд. Көбейтіп, егер есепті шығаратын болсақ, бұдан шығады жауап 125.6 радиан секунд. P нүктесінің үдеуін табыңыз. Айналып жатқан дененің үдеуін табудың формуласы V квадрат бөлінген R тұғын. Ал енді бізде айтпақшы, мына жерде радиусымыз көрініп тұр, балдар. Егер диаметр 0/12-ге тең болса, онда радиус оның жартысына тең болады. 0/16 метрге тең болады. Енді есепті шығарар кезде V-дің орнына біз мына формуланы пайдалансақ та болады. Омега квадрат көбейтілген R деген формуланы пайдалансақ болады.
Sonda 125,6. 125,6 kvadratı köbeytirilgen 0,6'a. Budan çıkadı cevap 946,5 metr sekund kvadrat. Сегізінші. Суретте велосипедші қозғалысты А нүктесінен бастайды және А, Б, С, Д, Е, Б траекториясы бойынша қозғалады. Радиусы 4 метр айналымын велосипедші 6 метр секунд жылдамдықпен бір қалыпты қозғалады. А. Д нүктесінде жылдамдықпен сендіктерге тартқыш үдеуінің бағытын суретке салып көрсетіңіз. Д нүктесі дегеніміз міне тұр. Оны енді біз мынаумен сызып көрсетеміз. Так. Мынау жанама бойынша болу керек. Енді менде суретті қалай сызылды білмедім. Мәзірге. Басынан сызып көрейік. Жанамаға жақындатып. Так, енді мынау центрге қарай. Міне. Мынау балдар А центрге тартқыш күштің, яғни мынау жанама бұл V-ның. Мынау жылдамдықтың бағыты, мынау үдеудің бағыты болады. А С деген центрге тартқыш деген сөз. V 6 метр секундқа тең. Ал мынау қазір оны есептеп шығарамыз. Біз бірінші А Д нүктесіне жылдамдықпен центрге тартқыш үдеудің бағытын суретке салып көрсеттік. Енді велосипедшінің үдеуін анықтаңыз. Үдеуін анықтау үшін А тең формула V квадрат бөлінген R тұғын. Енді V-дің орнында бізде 6 тұр, оның квадраты 36-ға тең. R-дің орнында 4 тұр. Onda bizde cevap çıkadı 9 metr sekund kvadrat. Eğer jıldamdığın 2 esе кемсе, al aynalma radiusu özgermese, onda centerge tartış üdeu kalay özgered. Körek. A ikincimiz. Jıldamdığın 2 esе кемсек, onda 6-ны 2 esе кемсек, ol kanşağa teng bolat? 3-ge teng bolat. 3-tün kvadratı bölüngen radiusunu özgertpegen 4 boyunca tur. Onda 9'da 4'ge bölsek 2 bütün 125 2 bütün 125 metr sekund kvadrat. Toğuzuncu. Vega'nın yıldık paralaksı 0 bütün 112 sekundğa teng. 2 сызық болса секунд, 1 сызық болса минут, ал градус одан үлкен сөйтіп шығаратын едік. Вега жұлдызына дейінгі қашықтықты парсекпен анықтаңыз. Енді парсекпен анықтауда біз R деп жазатын едік. R, бірінші есепті шығарып отырмыз. R тең 1 1 бөлінген парсек. Бұдан шығады 1-ді 0,112-ге бөлетін болсақ 8,133 8,133 парсек. Парсек P K деп жазылады. Парсек. Бірінші есебіміз кетті. Формуласын жаздық.
Осын есеніңіз шығарып қойды. Екіншісі, Вега жұлдызына дейінгі қашықты жарық жылымен анықтаңыз. Енді жарық жылына өткізу керек. Бірінші, біз жәнелдегі жарық жылымен парсек арасында қандай байланыс бар? Бір жарық жылы жарық жылына өсейіп жазамыз, бір жы. Ол тең болады. 10 мыңнан 3068 парсекке тең. 68 балдар парсекке тең. Енді жарық жылына айналдыру үшін 8133-ті осы санға бөлуіміз керек. Яғни 8133 парсекті бөлеміз 0,3068 парсекке бөлеміз. Сонда жарық жылы келіп шығады. Біздің жарық жылымыз есептеген кезде 27,1 жарық жылы болады. Кейінгі есебімізге өтеміз, балдар. Модулі бойынша тұрақты жылдамдықпен қозғалып бара жатқан мотоциклшінің қозғалыс траекториясында көрсетілген нүктелердің қайсысында центрге тартыш үдеуі максимал мәнге ие? Жауабыңызды түсіндіріңіз, дейді. Енді бұл жерде ең максимал мәнге ие болатын үдеуді А, Б, одан кейінгісі А, одан кейінгісі А, яғни ең кішкентай А. Себебі бірдей жыл, енді жауабын түсіндіріңіз дегенге былай қылып жазсақ та болар екен. Мен айтып тұрамын. Себебі бірдей жылдамдықта А тең V квадрат бөлінген R центрге тартқыш үдеуі шеңбердің радиусына, яғни доғасына кері пропорционал болады. Жауабыны түсіндіріңіз дегенге мен жәнелдегі айтқан сөзімді жазуларыңыз керек. Жылдам қайталаймын. Себебі бірдей жылдамдықта А тең V квадрат бөлінген R центрге тартқыш үдеуі шеңбердің радиусына кері пропорционал болады. Соңғысы, балдар, біраз графикті талап етеді бұл жерде. Бұнда ұпайын көріп атысыздар. 3-1, яғни 4 ұпай алынар екен. Бірінші, біз зертханалық жұмыс жасау барысында білім алушы көлбеу жазықтың арқылы қозғалған арбашаны бақылап, оның жүрген жолын және қозғалыс уақытын кестеге жазды. Жүрген жолдың S, O, Y өсіне уақыттың квадратын X өсіне тәуелді графикін салыңыз, дейді. Бірінші, біз графикті сызып алайық, балдар. Түзу сызықпен әдемілеп графикті сызып алайық. Мына нүктеден бастасақ. Менде қалай сызылар екен, қазір көреміз. Так, осы жерге әкеп тоқтатайық. Жоғарысына дейін алып барамыз. Так, енді Y өсіне S-ті түсірдік. Енді X өсіне мына тыны жазып шығайық. Енді, балдар, әрқайсына несін жазып қояйық. S сантиметрде берілген. T секундта берілмеген. Мына жерге X өсіне T-ның квадратын жаз деген міне. T-ның квадратын жазып қояйық, балдар, мына жерге. Сосын секунд квадрат деп жазып қояйық. Енді әрқайсын нүктелеп шығамыз.
Nölde nöl eken, ol bizim nüktemiz menedir. Karamen belirlep koyduk. Nöl bütün ondan beste kanşağa ten, üşke ten. Bırak biz birinci grafiklerden barlığın sızbalarda bölüp alımız gerek baldır. Her kaysını mına jerde 1, 2, 3, 4 mına jerde 20 1, 2, 3, 4 40 8-ci 60 80 Мына өсіп белді алдық. Мына жерге белді қойып қоямыз. 20 40 60 80 Енді оған сәйкесінше Тыны мына жерде әр бесеуден кейін 1 2 3 4 5 6 1, 2, 3, 4, 5 Yer 7 oldu. 0 de 0 belgiledik. 0.5'de 3 keteyim. Al en bizde 0.5'nin kvadratı ol 0.125 boladı boldır. 0.125 degenimiz 1'den 0.125 0.2, 0.4 bolsa mınajer. Ol 3 keteyim boptır. 20 bolsa, 5 bolsa Juk şamamen mına jerler boladı. Mine. Ekincisi 1'de 14. Yani 1'den kvadratı 1 14 sol 14 boyunca turadı. Bizim mına jerimiz 15 bolsa 14'ümüz mına jer boladı. Mine keyiniz. 1.5'de 2.27'ye ten. 1.5'nin kvadratı bizde 2.25'ye ten. 2.2 Мына жеріміз 2.4 болса 25 мына жерлерге сәйкес келер екен. Ол 27-ге тең. Жоғары қарай шығамыз. Мына жеріміз 20 болса, мынамыз 30 болса 27-іміз осы жобалар болады балдар мен нүктеміз. Кейінгісі 2-де 49. 2-нің квадраты 4-ке тең. 49 50-ге жақын жер. 40 Мына осы нүкте болады. 49'ımız. Ары қарай 2.5'te 79. 2.5'nin kvadratı 6.125. Mına joba eken ol 79 degenimiz ol 80'ge jaqın. Mine osı joba boladı. 6.125'te. Nükteleri belirlep aldık. Endi biz osı aralıktan ortasına tüzüm sızık jürgizemiz. Түзу сызықты осы мына сызықпен жүргізсек болар екен балдар. Так, ол да қызылмен сызылайын деп тұр. Негіз түсіні басқа бір түспен таңдап алу керек. Жасыл болады бізге. Мінекейіңіз. Түзу сызықты жүргізіп алдық балдар. Енді бізге тапсырма берілген координатасын сіз сосын масштабтарды белгіле, сызықтарды жүргіз. Енді градиентін тап дейді. Градиентіне былай деп жазып қоямыз балдар. Градиенті 0.245 метр секунд квадраттан Granit және өлшем бірлігін анықтаңыз деген сұраққа жауап беріп отырмыз. 0.256
метр секунд квадрат аралығында жатады. Аралығында жатады. Балдар, аяқталдық біз. Қош сау болыңдар.